Биылғы соңғы қоңырау кезінде бірнеше тәртіп бұзу жайттары орын алды. Әлеуметтік желіде тараған бейне жазбаларда мектеп бітірушілер көліктің әйнегінен шығып, қозғалғандарын көруге болады. Желі қолданушылары тәртіп бұзғандар Шымкент пен Түркістан облысының тұрғындары деп жазуда. Ал мына мектеп түлектері дәл тас жолдың ортасында бей ұйымдастырған. Мектеп оқушылары мінген кортеж жолдың қақ ортасына келіп тоқтаған. Ал полицейлер бұл оқиғаға қатысты әзірге ешқандай түсініктеме берген жоқ. Шымкент қаласының полицейлері тонау, ұрлық және алаяқтықпен айналысқан күдікті ер адамды ұстады. Полицейлерге кәмелетке толмаған ұлының тоналған туралы арызбен әйел жүгінген. Айтуынша, Арбат маңында белгісіз біреу тапаншаға ұқсас затпен қорқытып, жасөспірім мен оның екі досының смартфондарын тартып алған. Полицейлер бұл деректі тонау бабы бойынша тіркеді. Тәртіп сақшылары күдіктінің портретін жасап, ол Арбат аумағында бір тәулік ішінде ұсталды. Күдікті Түркістан облысының тұрғыны болып шықты. Тергеушілер ұсталған адамның тапанша түріндегі шақпақпен қорқытып жәбірленушілердің телефондарын алғанын анықтады. Сонымен қатар күдікті тағы үш жігіттің телефондарын тартып алғаны белгілі болды. Ол барлық гаджеттерді ломбардтарға өткізген. Жалпы ұсталған азаматтың есебінде 6 тонау, 2 алаяқтық және 2 ұрлық қылмыстары бар. Оның бірінде ер адам досына жүргізуші көлігін алып беремін деп уәде беріп, жәбірленушіден 150 мың теңге алып кеткен. Тағы бір жағдайда ол Volkswagen Golf көлігін ұрлап кеткен. Күдікті қазір тергеу изоляторында қамауда. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінде 6 жасар баланы аман алып қалған мектеп оқушылары марапатталды. Рамазан Амангелдиев пен Ердәулет Шыңғысханға баланың өмірін сақтап қалуда көрсеткен ерліктері мен батылдығы үшін медальдар табысталды. Оқиға 10 мамырда Бадам өзенінде болған. Жасөспірімдер достарымен бірге суға түсуге келген. Кенет біреу бала суға батып жатыр деп айқайлаған. Мұны естіген Ердәулет пен Рамазан оқиға болған жаққа қарай барады. Баланың өзен бетінде жатқанын көрген оқушылар суға асығып, оны жағаға алып шығып, тез арада реанимацияға кіріскен. Соның арқасында бала аман қалды. Түркістан облысының тұрғыны терезелері ашық көліктен телефон ұрлап кеткен. Төлебе аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын хабарласқан. Жәбірленушінің айтуынша, белгісіз біреулер көлік жуу орнында тұрған көліктен құны 280 мың теңге тұратын ұялы телефонын ұрлап кеткен. Полиция қызметкерлері аталған фактіні ұрлық бабы бойынша тіркеп, қылмысқа қатысы бар күдіктіні анықтады. Ол жергілікті тұрғын болып шықты. Белгілі болғандай, күдікті терезелері ашық көлікте ұялы телефонды байқап, кейін бөтеннің мүлкін байқатпай ұрлап, оқиға орнынан бой тасалаған. Ұрланған телефон тәркіленіп, заңды иесіне қайтарылды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде.